Бүгін Аманат партиясының атқарушы хатшысы Елнұр Бейсенбаев республикалық қоғамдық қабылдау бөлмесінің жұмысымен танысып, журналистердің сұрақтарына жауап берді. Сонымен қатар партия өз сайлауалды бағдарламасын әзірлеп жатқанын жеткізді. Мәжіліс сайлауына ұсынылатын партиялық тізім ашықтық, әділдік және жаңару принциптері бойынша жасақталатынын атап өтті. Бүгінде жер-жерде сайлау штабтары құрылып, партия белсенділері мен еріктілері алдағы үгіт жұмысына қызу дайындықты бастап кеткен. Сондай-ақ, кез келген тұрғын партияның қоғамдық қабылдауына және өңірлік филиалдарға келіп ұсыныс беруіне болады. Халықтың ұсыныс тілегі сайлауалды бағдарламада ескеріледі. Ешбір басқа өзге партия біз сияқты ауыл аймақтарға, аудандарға дейін баралатын мүмкіндігі жоқ. Олар енді оған талпынбайын ма, енді ол соларға қойылатын сұрақ. Сол себептен әрине бізде ауылдарда, аудандарда Аманат партиясына бір шынайы бәсекелестік тудыратындай саяси партия әзірше жоқ.